Selam dostlar, sizinle bugün biz Aliyam. Mereyim. Şimdi bizim yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bizim challenge'ımız, 1000 tengeye kim köp zataladı, sol otadı degen oyun. Şimdi sizlerge osınday challenge'ı kattı ınaydı. Biz merekemiz 1000 tengeye, 2000 tengeye, emesi 500 tengeye ömür sürgen challenge'ı ınatatındarınızı bilemiz. Sondan da bugün de biz 1000 tengeye merekemiz kim köprek zataladı deyip, jarsıp oynap köretin bolamız. Қазір бізде 1000 теңгеден бар. Және де супермаркетке барып, 1000 теңгеге кім көп зат алады, сол ұтады. Және де бізде бір зат қайталана бермеу керек. Мысалы, бір сағызды алып, 1000 рет алып жасай берсең, ұтып кетесің әрине де. Бірақтан біз үйтіп жасамаймыз. Кім көп зат алады, сол ұтады. Ал біз қазір супермаркетке баратын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Және де егер де кім көбірек зат алады, кім ұтады, сол адамға барлық алған заттың барлығын беретін боламыз. Және де сол адам ұтатын болады. Оны сіздер видеоның барысында видеоның соңында көретін боласыздар, сонда да видеоны соңына дейін көріңіздер. Ал біз уже магазинге келдік. Қазір мен бірінші чипсылар алатын боламын. Кассирге көрсетем. Мінекей осындай чипсылар көріп жатырмын. Короче, осындай алатын шығармын, өйткені бұлардың бағасы ең арзан. Короче, бұл челленджде біз арзан заттар алу керекпіз, чтоб көп заттар алу үшін. Мінекей осын саламыз. Қараңыздар, мына жерде скидка болып жатыр. Осы напитокқа 165 теңге. А, жоқ, 160 теңге. Және де осыны аламыз, давай. Сап қояйық. Мына жерде шоколадтар толтырып қапты, қараңыздар. Бірақ мен енді мен киндер алғым келеді. Киндердің бағасы мына жерде теңге. Осыны алсам болды, ұтып қалам сразу. Сондықтан да кішкене арзандауын алатын боламын. Осындай панкейктер тауып алдым. Қазір осының бірін алатын боламыз. Сіздер кім ұтады деп ойлайсыздар? Әлия или мен? Барлығын мен алып аламын, сосын Әлия алады. Өзімнің сүйікті тағы да бір батончикімді тауып алдым. Марс 190 теңге тұрады. Және де осыны аламыз. Осындай бір тағы да батончиктер тауып алдым. 100 қанша? Ай, 35 ақ теңге тұрады, понимаете? Осындай алатын боламын. Білмеймін, бұны жеп көрмеппін. Қызық болып тұр дәмі. Оказывается, мына жерде ең арзан шоколадтардың бәрі бар екен. Бәрі 60, 90 сондай теңге, бірақ та енді мен алып қойдым, мен тағы ала салайын ба? Ну ладно. Сосын көремін. Короче, мен сұраққа келдім. Қазір сұрақтар алатын боламыз. Қазір мынандай сұрақ аламын. 160 теңге деп ойлаймын енді. Осы аламыз. Қазір осындай кофелер алғым келіп тұр. 45 теңге екен. Қандай түрін алсам болады? Короче, бір тәтті түрін алайын. Қайсы дәмді алармын? Или бізде мынандай да бар екен. Қараңыздар, қазір көрсетемін. Қайда? А, вот мінекей. Мынандай түрлер де бар екен. Бұл бізде какао напиток деп тұр, бірақ мамам какао напитокты ұнап тұрған жоқ деді. Сондықтан да аналардың біреуін аламыз. Мына карамельді ала береміз. Келесі бізде осындай, короче, нелер, йогурттар. И бізде, короче, арзан алу керек. 90 теңгеге скидка, а жоқ. 85-ге скидка и осындай аламыз. Нежныйдан. Осындай йогуртын. Қазір мен алатын боламын. Мерей өзіне 1000 теңгеге заттар алып жатыр және де алып қойды даже. Мен енді 1000 теңгеге заттарымды аламын. Қазір мен осы жақтан 50 теңгеге осында твист деген вафли шоколадын көрдім. Осыны алатын боламын. 20 теңге бар болғаны, сондықтан да бұл бір зат ретінде саналады. Осы жақтан мен де кофелерді көрдім. Және де мына жақта ең арзаны 45 теңгелік кофеге көзім түсіп тұр. Қараңыздар, қандай күшті розовый какао бар деп тұр. Осыны алатын боламын. 45 теңге. Мұнда мармеладтарды көрдім. Және де қазір осы жақтан арзаны осындай кішкентай мармеладты алатын боламын. Осы Baby Fox аламын. Мына жақта чипсылардың неше түрлісі бар. Мен де чипсы аламын, обязательно это. Қазір мына жақтан 205 теңгелік фанта алатын шығармын. Иә, осыны аламын. Корзинкаға 4-ші зат кетті. Қазір хром алатын боламын. Бар болғаны 100 теңге екен. Сондықтан да осын тағы да бір зат ретінде алайық. Қазір енді мен су алуға келдім мына жақтан. Негізі мерейден арзанырақ су таппадым. Сол үшін мына жақта дада бар екен. 175 теңгелік. Соны алатын боламын. Надеюсь, 175 теңге. Мына жақта 201 и 175 деп тұр. Короче, касса жақтан Baby Fox тауып алдым. Шоколадын сол үшін осын аламын. И кассаға төлейтін боламыз. Осы барлық алған заттарымды. Сөйтіп қалғанын басқа жаққа барып жаратамын. Кукуруза алғым келіп тұр, потому что бұлар арзан болып келеді. Қараңыздар, мынау 45 теңге, мынау 81 теңге екен. Орташа бағасын 51 теңгеге аламын.
Мында бизде ар түрлү печеньялар, бисквиттер бар экен. Азыр мен осы жактан мындайга көзүм түшүп турат. 100 теңге турат экен скидка менен и күчтүү сыяктуу мындайдын дамын көрүнөт азырге. Сол үчүн осуну аламын. Вот бизде Алия заттар алдык. Азыр энди үйгө барып канча заттар алганын сурайбыз. Кім утуп алды? Мен утуп алдым. Мен тебе 45 теңге калган болотмун, соган осындай лавиз алатын болом бирин. Вот осындай давайте. Қазір біз мына жерде кеткеннен алған болатынбыз заттардың барлығын. Менде қазір қанша адам қанша зат алғанын көремін. Қазір біз енді 1000 теңгеге мерекеуіміз не заттар алғандарымызды көрсетеміз. Бағасын да көрсетіп кететін боламыз. Біз бұны Фирканнан шен картинкадан алған болатынбыз. Мен өзімнің заттарымды таппай қалдым, сондықтан біз барлығын бір жерде араластырдым. Короче, мынау менің согым. Бұл бізде тархунизде осындай бір зат. Бірінші мере өзіңіз санап шықсын, сосын мен санап шығам и сонда бағаларын айтатын боламыз. Біз әлі өзіміз де білмейміз, кім қанша зат алғанын. Санамай сұрап-сұрап алдық и салдық. Қазір енді көреміз, өзіміз бірге салатын боламыз. Екінші зат 3 4 5. Ой, мына езіп кетті ғой. Мынаны алған нәрсені ұмытып кеттім, короче. 6 7 8 9. Мере 9 зат алыпты, барлығын сынап шықты заттардан және де оның барлығы мереде 945 теңгені құрады. Кезде картинадан бір лапис алған болатын, оның бағасы 35 теңге құрайды. Сонымен бізде қанша теңге болады? 980 теңге мерейдің алған заттары. 9 штукты шықты. Назақта қалған заттардың барлығы менікі. Давай көреміз кімдікі сол екен. Кезде бірінші осындай кукурузные палочки, барзат. Екінші фан. Үшінші бізде осындай дада соғы. Үшінші осындай мармеладики. Бесеу. Алтау. Жетеу. Сегіз. Ала. И тоғыз. Мерекеңізді бірде оқа ма? Сосын бірде. Ура! Осы бір сағыз мені осы ойында ұтқызды. Қандай жақсы болды. Все, басқа пакет еще жоқ. Пакетті сыйламыз. Мына чегімізді қарайық. Мен де өздеріңіз көргенде 10 зат шықты. Мерезе 9 зат шықты. Значит, мен ұтып тұрмын. И бұл заттың барлығын мен 1000 теңгеге алдым. Фирканнан 770 теңге шықты. Ал корзинкадан 220 теңге шықты. Общий бізде сонда 990 теңге шықты. Менде сдача 10 теңге ғана қалды. 1000 теңгеге толықтай почти алдым. Және де ұттым. Почему? Бірақ зат, бірақ, понимаешь, еще он взял лавиз, кішкентай ақ лавиз. Блин, енді давай хотя бы лавиздеріміздің ішіндегі картинкаларды көрінгіп тұр. Ал бізде мекен лавиздеріміз хотя бы осыларды несек, ашы. Айтпақшы, Алия, сен менің бүкір вкусняшкам сен аласың ғой, иә? Иә. Мен мерейдің почти барлығын алам, иә? Атын боламын. Бізде сағыз шықты әрине де. Және де ең бастысы бұл жақта картинка. Қаз мінекі мен тезе. И картинка. Картинка деп отқан жақты сен. Картинка деп отқан. Просто новый болса ғой. Так. Новый я менгі. Ойбай, ойбай. Менде иногда изумляться, чтобы вы делали друг без друга. Наверняка знать, где они находятся. Күшті-күшті нелер шықты. Ойлы мұна. Сегелер. И сағыздар. Сіздерге алған заттарымызды көрсетіп шықтық. Енді кішігірім жеп, дәмдерін көріп жеп алайық. Мен қазір су ішіп кеттім менде. Менде қазір бір литр 760 теңге. Мен лавизді сағыз прайм тапты. Менде напиток Дада 185 теңге болды. Сізде қанша дедің? 160. Тархун шпрейлері қанша заман өтті. Прям дәмі қызық екен ұмытқан уже. Мынау өте интересно болған. Осыны алғанда көрейінші деп алған болатын дәмін. Бағасы да қолайлы, прям күшті болған. Мынау езіп кетті, сол үшін мен түсінбеймін. Ал мынау біздегі кекстің дәмі 99 теңге екен. Кекстің дәмі емес, бағасы ғой. Ой, дәмі деп тұр ғой. Ал енді дәмін көреміз. Қандай түрі? Барлығы ұқсайды иә, тіпті. Таңғалып жатыр, қалай мазалап ішіне жатыр. Дәмі тура барлығы ғой. Прям барни сияқты дай ма? Пальцы давайте. Короче, біз сіздерге тез-тез жеп көрсетеміз, короче, барлығын. Короче, короче деген нәрсені мен көп айтамын. Инстаграмда да сондай.
Sizde bol challenge'e baykagandarınızday biz tangas, tıskas, bölgemeyi jatırmız. Sizde barlığın bir uaqta alıp, mantengege aldık. Sol için osılay. Osa mantenge kim kubren zat alatı deyip jarsıqan bolatımız. Emen ıttım. Ekizim nazotların barlığın men alıp jüversen boladı. Menkı praktiski. Ardende yetten dayına görüş, потому что мен бүгін сабаққа барған болатын. Сабаққа баратын кезде күшті қып ішіп алу үшін. Бұдан кейін ішетін боламын мен сабақ кезде. Батончик маған қатты интересный болды, потому что бұның бағасы қанша еді? 45 теңге тұрды. 45 теңге тұрды. Ең арзан батончик. Мінекей, дәмін көреміз енді. Егер де дәмі күшті болса, ала беріңіздер қазір айтам. Тәтті екен. Күшті прям ше. Өте жұқа екен. Жеміс кәдімгі пломбир екен шынында. Дәміз білем. Жемеген үш затым бар. Қазір сіздерге тез-тез осыларды жеп көрсетсем. Енді бәрін білесіздер. И мен мынаны бірінші жеп көретін боламын. Қазір бізде ол осындай кукурузные палочки. Айтпақшы мен мынаны жейін деп едім ғой. Бізде бұл осындай панкейки. Өте удобный. Тасып барасаңыздар болады. Вот. Тұрма. Короче, осындай. Иә, өте әдемі. Там. Прям күшті іс, прям. Прям деген сөз. Өте көп пакетте. Ладно. Азыр прям жомсақ. Сен қараңыздар. Қазір жейміз. Кукурузный болдым енді. Бүгін Фокс. Чипс пісіп кеткен. Алсаңыздар болады, өте тәтті. Және де өте жұмсақ. Жетпіш. Шынымен өте жұмсақ екен, иә. Біз бүгін біріміздің жасын жей берсек болады. Өйткені әлі қарсы емес, иә. Қарсы емес, иә. Қазақтың барлығы менікі болады. Ой, ондай емес. Кесі вообще жемеу керексің. Себебі қалған менде екі зат. Йогурт және де Марс. Марсты мен жегім келіп тұрған жоқ әзір екен. Йогуртты да жегім келіп тұрған жоқ. Поэтому ашқан заттарын ішетін боламын. Мен қазір рахаттанып за кадрым жеп отырмын бүкіл. Иә. Менде әлі хрум бар екен. Сосын осындай твис бар. Кофе бар. И Baby Fox бар. Мен шымеде көбірек зат алыптым, иә. Кәдімгі 10 зат алдым, бірақтан көбірек болып тұр менде. И мерейде болса 9 зат, менде 10 зат болып, короче, бір нәрсені алып кеттім. Әзірге мен шоколадтар жегім келіп тұрған жоқ. Бұны қатым өзім шаймен отырып ішем. Хрумда шайық. Ал да мен хрумды ішіп пе. Сен бізге берсең екен. Мәсәлән бір подарок. Ой. Қандай тәтті. Тәтті дегенде маған мынаны бүйсің намайды. Хамырын жасаңыз. Осындай шаңыздарынан кейін мен қарын бұрам. Ауырады. Потому что көп нәрсе жеп кетеміз. Осы видео сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сонда 4000 лайк күтеміз. Давайте 4000 лайк жинаңыздар. Сол кезде бізде жаңа қызықты челленджер тағы да шығатын болады. Күтіңіздер. И комментарияға да өз пікірлеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Және де достар, мен сіздерге осы видеоның соңында бір спойлер айтып кеткім келеді. Жақында Алияға мен я дейтін челлендж шығады. Сондықтан да кім күтіп жүр, біздің арнамызды не пропускайте. Бүкіл видеомызды көріп жүріңіздер. Алияға бір күні мен я дейтін боламын. Бұл видеоны көп күтсеңіздер, сіздерден актив күтемін. Және де әрінеңізде подписка жасап қойыңыздар. Тіркелу батырмасын басыңыздар. Сол кезде біздің жаңа шыққан видеоларымызды бірінші болып көріп отырасыздар. Колокольчикті басу арқылы. Ал сіздермен болған біз сіздердің сүйікті Алия мерейлеріңіз. Келесі видеода жолыққанша баршаңызға сау болыңыздар. Пока-пока.